Баршаңызға сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерменен қазақтар мен башқұрттардың ұлттық тағамы жент дайындайтын боламыз. Ыдысымызға 150 грамм талқанымызды салып, 3 ас қасық қант салып, жақсылап араластырып аламыз. Әрі қарай 4 ас қасық сгущенкамызды салып, артынан 100 грамм сары май салып, бір келке етіп араластырып аламыз. Достар, бұл жент дегеніміз қыста қатпайтын, жазда бұзылмайтын, әр қашан дәмі мен нәрін сақтап тұратын тағамдардың бірі деп айтылады. Жақсылап араласқан массаны арнайы формаларға салып, немесе қолыңызбенен түрлі формада дөңгелектеп, немесе сопақ түрінде тарелкаларға безеп, дастарханға тарту етеміз. Достар, каналға тіркеліп, лайк, комментарий қалдыруды ұмытып кетпеңіздер. Алдағы уақытта сіздерменен өте керемет рецепттерменен бөлісетін боламын.